Павлодар облысы, Ақсу қаласының нөмір 2 жалпы орта білім беру мектебінің 3 ә сынып оқушысы Бердімұрат Нұрахмет. Үш бақытым, Мұқағали Мақатаев. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем мойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің, тас жүректі тілімнен тілімдедім. Кей-кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші отан деген, Құдай деген кім десе отан дерем. Отты сөнген жалғанда жан барсың ба, оянбай-ақ кел дағы отал менен. Түтін түтет, өс өрбе, көгере бер, немерелер көбейсін, шөберелер. Жадында ұста, жақсылық күтпегейсің, от емес оқ менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанда, мені бұндай бақытқа жаратар ма? Үш күн нұрын төгеді аспанымнан, Атырау, Алтай, Арқа, Алатауға.